Халваның пайдасы, құрамы және калориялығы. Бұл тәтті тағам бала кезімізден белгілі. Халва пістеден, күнжіттен, жаңғақтан жасалады. Халва сөзі араб тілінен аударғанда тәтті деген мағынаны білдіреді. Халваның отаны Иран. Иранда біздің заманымызға дейінгі 5-ші ғасырда дайындаған деседі. Осы жерден бастап барлық шығысқа қарай тарай бастады. Халва сонымен адам денсаулығына пайдалы ма? Бүгінгі күнде халва тәтті болу үшін мына 3 рецепт болуы міндетті. Карамель қоспасы, ақуыз қоспасы, оның ішінде жаңғақ, пісте дәнегі және күнжіт кіреді және табиғи көбіктендіргіштер қосады. Халваның құрамында мына компоненттер болады. Хош иістендіргіш, қант, мейіз, какао және шоколад. Енді халваның калориялығына келсек, 100 грамм күнбағыс халвасында 524 килокалория, жержаңғақ халвасында 495 килокалория, миндаль қосылған халвада 550 килокалория, күнжіт қосылғанда 471 килокалория, ал шоколадты халвада 526 килокалория болады. 1 килограмм халваны дайындау үшін 600 грамм дәнек пайдаланады, ал күнбағыс дәнектері болса, Б дәруменін береді. Стрестен арылтып, көңіл күйіңізді көтереді. Күніне пайдасын сезіну үшін 30 граммнан артық жемеу керек. Халваның құрамында магний, калий, натрий, кальций, фосфор және темір болады. Ал сіз халваны жей-жейсіз бе? Дастарханыңызда бұл тәтті түрін көп қоясыз ба?